Армысыздар, баста ақпаратқарына өшімісін жалғастырат, студияда Марал Бағыра. Сеулде қаза тапқандар саны 151-ге жетті. Оның 19-ы шетелдіктер. Кеше түнде Корея астанасында Хэллоуин мерекесін тойлау кезінде көшеге сыймаған халық бір-бірін басып, құлағандары тап-тап кеткен. Оқиға орында 100 мыңнан астам адам болған. Оқиға орнына ел президенті Юн Сок Йоль барды. Жалпы шара ұйымдастырылған Итэвон ауданында шетелдіктер көп болады. Көшедегі клубтар болса тар жолда орналасқан. Көңіл көтеру мекемелердің қожайындары зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсетуге талпынғанымен нөпір халықтың арасынан құлаған адамдарды құтқара алмаған. Қайғылы жағдайға байланысты Сеулдегі Қазақстан елшілігі жедел штаб құрып, түнгі кезекшілік ұйымдастырды. Оқиға орында қазақстандық дипломаттар жұмыс істеуде. Сол жерде болған Қазақстанның бірнеше студенті тұрғылықты жерлеріне қайтарылды. Алдын ала мәлімет бойынша, қайғылы жағдай кезінде қаза тапқандар мен жараланғандар арасында Қазақстан азаматтары жоқ деп хабарлайды оңтүстік Кореядағы меншікті тілшіміз Владислав Цой. Кореяда аза тұту күні жарияланды. Гонконгтың кеден қызметі аса ірі көлемдегі есірткіні тәркіледі. Сараптама салмағы 1,8 тонна болатын сұйық метамфетамин екенін көрсетті. Мамандардың айтуынша, оның нарықтағы құны 1 миллиардқа жуық ақш долларына тең. Мұндай көлемдегі есірткі Гонконгта алғаш рет тіркеліп отыр. Кеден қызметкерлері есірткіні оңтүстік Африкадан жеткен жүктен тапқан. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Үндістан астанасын көк түтін басты. Әзіресе рикша жүргізушілеріне сатушылар мен құрылысшыларға қиын болып тұр. Жақында үнді халқы Дивали фестивалін тойлаған еді. Биліктің тыйымына қарамастан халық жаппай от шашу атқан болатын. Содан шыққан түтін шаһардың ауасын ластап жіберген екен. Жалпы 20 миллионнан аса халқы бар Нью-Дели әлем бойынша ауасы ең лас қалалардың бірі саналады. Ел жаңалықтарымен жалғастырсақ, Қызылордада қуаңшылық қайталанбауына ешкім кепіл бере алмайды. Сондықтан құрғақшылықтан қатты зардап шеккен Арал ауданындағы құмды аумаққа қоныстанған 11 ауылдық округтің тұрғындары таңнан түрен салды. Теңіз маңын мекендесе де тіршілік нәріне жарымаған шаруалар биыл алғаш рет 800 гектар алқапқа егін екті. Оның 500 гектарына мал азығы, қалғанына бақша дақылдар егіліп, диқандар 4000 тоннадай агроөнім жинап алды. Бұның бәрі ауыл шаруашылығын үш бағытта дамытудың үш жылдық жол картасы аясында жүзеге асып отыр. Бұл аралда азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қолға алынған алғашқы шара. Малжан азығын дайындауға кіріскен аралдық шаруалар тамшылатып, жаңбырлатып және пленка астына егу әдісін қолданды. Соның бірі Сексеуіл кентінің тұрғыны Ахметжан Боханов. Отбасымен бірге қауын қарбыз, асқабақ пен картоп еккен егінші 70 тонна өнім жинап, аудан орталығымен көрші Ырғызға апарып өткізді. Дегенмен су тапшылығына байланысты 20-30 тоннадай бақша дақылдары күйіп кеткен. Қарбыздар су жетпеуіне байланысты осылай 3-4 кек болып қалды. Сказбай 3 гектар деп осын қауыны бар, қарбызы бар. 8 гектар, 5 гектар өнімін алдық, 3 гектарына су жетпей қалды. Осылай болып қалды, су жетпеген ойланысты. Бұл өтімізді ремонттап берсе, мына өнімдер қалық жеретті, мына өнімдерді. Соған байланысты қалды осылай. Мал жетті, болды, басқа ештеңе жетпейді. Сексеуілде жалпы кетпен күректі сергеткен 6-7 отбасы бар. Шындасақ 100 гектар алқапты жайқалтуға қауқарымыз жетеді деп отыр. Бірақ оған аумақты суландыратын Құмсай бөгетінің қауқары жетпейді екен. Жарты ғасыр бұрын салынған гидро нысанды ауыл тұрғындары асарлатып жымап жасқайды, бірақ су жолына алаңсыз құм шөккен қоймаға күрделі жөндеу қажет. Тың жерлер бар, осы аумақта 100 гектардың үстінде бар. Жер табиғи өзіміз жерін аударып, Сексеуіл тұрғындарына әкім өзі бұрындан сол осы тұрғылықты халықтың жері осы жылда егіп жатқан. Сол ата кәсіп осы істеп жатқан. Малды да жаястыр ма? Мал болғанда да шөбін өзімізге түсіреміз. Сол бұған байланысты облыстан жұмысшы топ әкеліп, біз Құмсай бөгетіне ақау актісі дейді, бірінші кезекте жасалатын ақау актісін жасап облысқа ұсынып қойдық. Кезегінде тұр, кезегімен жасалады, проект жасалады. Біріншіден жобалық сметалық құны, содан кейін қаржы бөлу жағын қарастырамыз. Тухачковый шлюз салынады, сосын ананы где-то 300 метрдей дамбы көтеріледі. Ені 6 метр жоғарысынан астың жағынан 12 метр болу керек, өйткені 2 миллион кубометр су жиналған кезде ол анау мынау дамбыны ысырып алып кетеді.
Бұрынғыда жемшөпті алыстан арбаламай жақыннан тасудың тиімділігін түйсінген шаруалар қысқы мал азығын жинап алды. Тек теңізге телміріп, егіншіліктен ауылы алыс болған аралдықтар енді арағатыз арналарды аршып, келер жылы егіс көлемін 3000 гектарға ұлғайтуды жоспарлап отыр. Қамбар Бекен, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Ақмола облысында тұтынушылардың құқығын қорғау департаментіне шағымданушылар көбейген. Мәселен, былтыр құзырлы органға аймақ тұрғындарынан тауарлар мен көрсетілетін қызмет түрлеріне қатысты 395 арыз түссе, биыл бұл көрсеткіш 700-ге жуықтаған. Абырой болғанда олардың жартысынан астамы қаралып, тұтынушыларға 22 миллион теңге қаржы қайтарылған. Әсіресе онлайн саудада шикілік көп, дейді сала мамандары. Мәселен, бір ғана танымал сайттың қызметіне осы жылы 44 адам наразылық білдірген. Оның барлығы дерлік заттың талапқа сай келмеуі және айтылған уақыттан көп кешігуіне байланысты. Одан бөлек уәде еткен затын уақытында жеткізбейтін және соңынан мүлдем хабар ошарсыз кететін жалған кәсіпкерлер де кездеседі. Бірақ бұндай жағдай көбіне алаяқтыққа жақын, дейді департамент өкілдері. Даже если малейшая информация у вас есть, қолыңызда сол сауда туралы азда болсын ақпарат бар болса, полицияға жүгініңіз. Олар да өз тарапынан іздеу салып, бір ілік табады. Себебі тәртіп сақшыларының қазір бұл салада тәжірибесі бар. Өткені ондай жағдайлар көбейіп кетті. Тағы бір айтарым, тұтынушы да тауарды сатып алып жатқанда барынша мұқият әрі өте сақ болса дейміз. Ал бұлары болып, бояуы сіңгеннен кейін бізге келіп арыздану нәтижесіз болуы мүмкін. Қызылорда облысында инфрақұрылымдық желілердің басым бөлігі ескірген. Жел күшейіп, жаңбыр жауса, аймақта жарық сөнеді. Әсіресе Жаңақорған аудандағы электр желілерінің 50% жаңартудыға жетіп тұр. Бұдан бөлек ауызсумен қамту жобалары оң нәтиже берер емес. Алдымен Ақбұлақ, кейін Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында 7 жылда 11 миллиард теңге жұмсалса да, Жаңақорған ауданы елді мекендерінің жартысына су сағаттап беріледі. Бас су тоғандарындағы ұңғымалары бірінен соң бірі істен шығып, салдарынан 43 мыңдай халық жартылай су іше алмай отыр. Шалғай ауылдар түгілі аудан орталығында кесте бойынша су берілетін аумақтар бар. Мамандар халықты сумен қамту үшін келер жылы 5 ұңғыма қазуды жоспарлап отыр. Жеделинский су торабынан қазір Тақыр көлден біздің кент орталығына және жолдағы 5 ауылға екінші линия тартылып жатыр. Ол енді кент орталығында қазір 35 мың халық тұратын болса, қай уақытта да кейде су тапшылығы болатындығы белгілі ғой, өткенде жаз айында су тапшылығы болады. Биылғы жылы 100 миллион игеріп болды, келесі жылы Құдай қаласа 680 миллион теңге ақшасы бөлінеді. Сонымен толық Жеделинский су торабынан да Тақыр көлден тартылатын су торабы болды, мәселе шешілетін болады. Түркістан облысында таза ауызсуға зәру елді мекендер азайып келеді. Төлебе ауданындағы Зертас ауылдық округіне тіршілік нәрін жеткізу жұмыстары өткен жылы басталған. Жобаға республикалық бюджеттен 594 миллион теңге бөлінген. Қазына қаржысына 3 ұңғыма қазылды. Суды сақтауға арналған резервуар құрылысы жүргізіліп, заманауи кешен тұрғызылды. Жобалық сметалық құжатта көрсетілгенде мердігер мекеме әр үйге естепеуіш құралдарын өзі орнатып береді. Округке қарасты Зертас пен Жаңа Күш ауылында 6 мыңға жуық халық станған. Олар бұған дейін тіршілік нәрін құдық суынан алып келді. Қазір ауданға қарасты тағы 3 ауылда ауыз су құбырын жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы жұмыстың 98%-дай жұмыс аяқталды. Қазір кезде судың сынамаларын бәрін алып болғаннан кейін құбырларға су жібереміз. Осы бір аптаның көлемінде жалпылама жұмыстарды аяқтаймыз. Енді қайта жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан жерлерде бар. Олардың барлығы биылғы жылы пайдалануға беріледі деп күтілуде. Әзірге айтарымыз осы. Басқа ақпараттарға қосылып болсын.